24 кезет арнасындағы 5 минут уақыттарыңызды толық мәліметпен бірге өткізуге шақырамыз. Армысыздар! Қазақстанның парламент мәжілісі бітімгерлік қызмет туралы заңнаманы қарайды. Ол Қазақстан Республикасының ұлттық контингентінің бейбітшілік пен қауіпсіздікті қолдау бойынша операцияларға қатысуымен байланысты қоғамдық қатынасты реттеуге бағытталатын болады. Мәжілістің халықаралық істер қауіпсіздік және қорғаныс комитетінің төрағасы Мәулен Әшімбаевтың мәлімдеуінше, заңнама бітімгерлік қызметінің мақсаты мен міндетін, негізгі принципін елдің мемлекеттік органдары мен үкіметтің өкілеттілігін анықтауы тиіс. Бұған дейін қорғаныс министрлігі 20 қазақстандық әскери қызметшіні Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік миссияларына бақылаушы ретінде жіберуге дайын екенін мәлімдеген болатын. Көкшіл дулыға деп атап кеткен халықаралық бітімгерлер туралы толық мәліметтің бүгінгі шығарылымында толығымен айтып береміз. Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік контингенті болып табылатын Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік күштері 1945 жылы құрылған болатын. Бітімгерлік күштер Біріккен ұлттар ұйымына қатысушы елдердің қарулы контингенті болып келеді және олар ұйымның жарғысына сәйкес бейбітшілік пен қауіпсіздікке төнген қауіп-қатердің алдын мәжбүрлеу арқылы алу немесе жою үшін жинақталған. Бұл контингент экономикалық және саяси мінездемедегі шараларға тиісті түрде әсер ете алмаған жағдайда ғана қолданылады. Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік контингентін қолдануды бастау үшін Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қолдауына ие болу керек. Дәл осы құрылым бітімгерлік күшті құру, құрамы қолдану және қаржыландыру туралы шешімді шығара алады. Ал стратегиялық басшылықты әскери штаб комитеті жүргізіп отырады. Құрылғаннан кейінгі алғашқы 10 жылдықта Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік күштері жиі қолданған жоқ. Осылайша 40 жылда, яғни 1945 жылдан 1985 жылға дейін контингент бейбітшілікті қолдау бойынша бар болғаны 13 операцияға қатысқан. Одан кейінгі 2-10 жылдықта бітімгерлер үшін нағыз сынаққа айналды. Оның күштері барлығы 51 миссияға қатысқан. Кеңес одағының күйреуі және оның артынша орын алған салқын соғыстың тоқтауы бітімгерлер үшін нағыз жұмыстың қызған шағы болды. Оларда ірі және күрделі миссиялар пайда бола бастады. Ал операцияларда бітімгерлік контингентке жүктелген әскери емес элементтер көбейді. Бұған дейін олар қару-жарақ қолдануды тоқтату мен жауласып жүрген екі жақты ажырату бойынша келісімдерді қамтамасыз етіп, халықаралық соғыстарды тоқтатумен айналысқан болатын. Сонымен қатар, бітімгерлер мемлекет ішіндегі жанжалға қатысушылар арасындағы бейбіт келісімдерді жасау бойынша көмек көрсетуге тапсырыстар алып отырды. 1992 жылы бітімгерлік күштердің іс-әрекетін үйлестіру үшін бейбітшілікті қолдау бойынша операциялар департаменті құрылды. Біріккен ұлттар ұйымының контингенті алдына қойған тапсырманы толығымен жасау әр кезде қолынан келе бермейді. Мысалы, бітімгерлер 1995 жылы босниялық Сребреницадағы жаппай адам өлтіру мен одан бір жыл бұрынғы Руандадағы зұлматтың алдын ала алмады. Осыған байланысты бейбітшілікті қолдау бойынша операциялар департаменті бітімгерлік операцияларды өткізу бойынша барлық үдерістерді жаңарту жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде 2006 жылға қарай департамент әлем бойынша 18 операцияға басшылық етіп отырды. Оларға 89 мыңға жуық әскери, полиция және азаматтық қызметкерлер қатысты. Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік контингенті жұмысын бастағалы бері оның туының астында 500 000-нан астам әскери, полиция және азаматтық қызметкерлер еңбек еткен. Ал 1948 жылдан бастап бітімгерлік миссияларға қатысу үшін өзінің бөлімшелерін 130 мемлекет ұсынды. Ең қызығы, Біріккен ұлттар ұйымының қамқорлығымен бітімгерлік операцияларға қатысып жүрген әскери қызметкерлер жұмыстарының ақысын өз елдерінен алады. Ал Біріккен ұлттар ұйымы ол мемлекеттерге бұл шығынның орнын толтырып отырады. Дегенмен қаржы мәселесі бітімгерлік контингент үшін ең ауыр сұрақтардың бірі болып келді. Біріккен ұлттар ұйымының қатысушы елдері бейбітшілікті қолдау бойынша операцияларға белгілі бір соманы төлеп отыруға тиіс болғанымен, 2006 жылдың өзінде салынуы тиіс жарналардың қарызы 2,5 миллиард доллардан асып түсті. Барлық қиындықтарға қарамастан Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік контингенті бейбітшілікті қолдау бойынша орасан зор жұмыс атқарып келеді. Сол үшін Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік күштері 1988 жылы Нобельдің бейбітшілік сыйлығымен марапатталды. Ал Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы 2003 жылы халықаралық Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік күнін белгілеп, ол жыл сайын 29 мамырда аталып өтіледі. Әзірге осы, естеріңізге сала кетейік, бағдарламамыздың барлық шығарылымдарын белгілі әлеуметтік желілердегі аккаунттарымыздан тауып, сол жерде талқылай аласыздар. Кездескенше, аман сау болыңыздар!